Шымкентте 1100-ден астам қоғамдық көлік бар. Қазіргі таңда оның 700-ді жолаушы тасымалдауда. Көліктердің барлығы күніне 2 рет дезинфекциядан өтеді. Коронавирустық инфекцияның таралуына жол бермеу мақсатында залалсыздандыру шараларына 30 адам, 14 арнайы техника, 2 агрегат жұмылдырылған. Сондай-ақ көрсетіліп жатқан қызметтің сапасын арттыру мақсатында дезинфекциялық ерітінді зертханаларда тексеруден өтеді екен. Жауапты мекеме басшысы бұл жұмыстарға халықтың көңілі толып жатыр. Ешқандай шағым жоқ деп сендіріп отыр. Ондай шағым бізге қазір сұхбатқа жоқ, себебі өзіміз обстановкасы самалша әлі желдірген сияқты деп ойлаймыз. Біріншіден, екіншіден, кейбір сұрақтар болған туындатқанда өзі жаңа бригадирлер бар, бригадирлер несін сол әсіресе мына рабочий моменттер дейді ғой, соны туындатқан жерде сразу жауап беретін несі, сондықтан сол кезде шешіледі. Күніне екі мезгіл жасалынады, яғни осы әбеттің түс кезінде несі конечный станцияларда және осы сменадан кейін, смена аяқталғаннан кейін осы техпарктардың ішіндері және ішін сыртын жасалып жатыр. Залалсыздандыру шараларына мемлекеттен 107 миллион теңге қаражат бөлінген екен. Дезинфекциялық шаралар стандартқа сай жүргізілгенімен, қоғамдық көліктерді таза ұстау жұмыстарына тасымалдаушы компанияның өзі жауапты. Оған тасымалдаушы жауап береді. Тасымалдаушы, яғни автобустың егесі, біз міндетті түрде ондай талап қоямыз. Егер де анықталған жағдай болса, бірден тасымалдаушы басшылығына жібереміз. Бірден сол ақауды жойыңыз, сіз мына жеріңіз шаң болып тұр екен, мына жеріңіз мындай екен. Енді ішіндегі тазалықтар бойынша бізде тасымалдаушыларға міндетті түрде талап қойылады. Тасымалдаушыларда осы арнайы көлік жуу орталықтары бар. Қоғамдық көлік саласындағы дезинфекция шаралары өз деңгейінде жасалып жатқанымен, олардың тазалығына қатысты шағымдар да аз емес дейді мамандар. Мұндай мәселелер тасымалдаушы компанияға ескертіліп, басты назарға алына бермек. Егер жолаушылар автобустардың тазалығына қатысты кемшіліктерді байқаса, жауапты басқарманың әлеуметтік желі парақшасында шағым түсірулеріне болады. Мөлдір Ибадуллаева, Давран Абдеев, Нұргелді Садуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.